Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Көлік техникасының динамикасы пәнінен келесі үшінші дәрісімізді бастаймыз. Үшінші дәрісіміздің тақырыбы автокөліктің тарту күшіне әсер ететін негізгі факторлар. Осы аталған дәрістік мазмұндау үшін біз сіздермен жоспар құрамыз. Жоспарымызда екі сауалнаманы қарастырамыз. Бірінші сауалнама ол автокөліктің доңғалақ радиустарының әсері, және екінші сауалнама автокөліктің тарту күші. Дәрісіміздің мақсаты автокөліктің тарту күшіне әсер ететін факторларды мазмұндау. Бірінші сауалнама бойынша автокөлік доңғалақтарының радиустары ол статикалық, динамикалық шайқалу болып бөлінеді. Автокөлік доңғалақтарының радиустары автокөліктің жүріс жайлылығына, жүктер мен жолаушылар тасымалдаудағы комфортабелдігіне, жолдың беткі түрлі қабаттық жабын ауданшаларынан автокөліктің өтуіне, тартымдылығына, өрден асып түсу өтуі, жүктерді тасымалдау қауіпсіздіктеріне, тербелуге, екпінмен қозғалуға, тежелу қасиеттеріне әсер етеді. Сондықтан автокөлік доңғалақтарының радиустарын жобалау мен есептеуде осы аталған мәліметтерді ескеруіміз қажет. Жаңа жоғарыда сіздер айтып өттіңіз, автокөлік доңғалақтарының радиустары негізі статикалық, динамикалық және шайқалы болып бөлінеді. Осы аталған негізгі автокөлік доңғалақтарының радиустары автокөлік құралдарын пайдалану барысында өзгеріп отырады. Және осы үш аталған радиустың өзгеру шамасына біз сіздермен толық мағлұмат беріп өтеміз. Бірінші ол автокөліктің статикалық радиусы. Автокөліктің статикалық радиусы дегеніміз не? Яғни статикалық радиус дегеніміз ол қозғалмай тұрған дөңгелектің өзінен жол бетіне дейінгі қашықтығы. Ол дөңгелекке түсетін салмақпен дөңгелек қысымына байланысты болады. Салмақ үлкейіп, доңғалақ ішіндегі ауа қысымы төмендесе, статикалық радиус азаяды. Екінші радиус ол динамикалық радиус. Динамикалық радиус дегеніміз айналып бара жатқан дөңгелектің өзінен жолға дейінгі қашықтығы. Ол салмаққа, дөңгелек қысымына, жылдамдыққа және келтірілген моментке байланысты. Қозғалыс жылдамдығы артып, беріліс момент төмендесе, оның шамасы артады. Енді үшінші радиусы ол автокөліктің шайқалу радиусы. Автокөлік доңғалағының шайқалу радиусы ол доңғалақ өсі қызықты жылдамдығының оның бұрыштық жылдамдығына қатынасын айтамыз. Есепте жүргізу барысында осы ұқсастылықты қолданамыз. Тиісті шаманы доңғалақ радиусы деп атап белгілейміз. Доңғалақтың әр түрлеріне байланысты қысымдары, салмақ көтеру ерекшеліктері регламенттелген мемлекеттік стандарттарға сәйкес анықталады. Өздеріңіз білесіздер, автокөлік құралдары негізінен жүк автокөліктері, жеңіл жүк автокөліктері, арнайы мамандандырылған жүк автокөліктері болып табылады. Осы аталған автокөліктің түрлерімен біз жүктерді жолаушылар тасымалдайтынымыз белгілі. Яғни автокөліктің қозғалысында жоғарыда атап өткен статикалық, динамикалық шайқалу радиустері өзгеріп отырады. Сонымен қатар доңғалақ радиусы қолдана отырып доңғалақтың номиналды өлшемдері бойынша анықтауға болады. Номиналды өлшемдер бойынша анықтау барысында физикалық шамалары атап айтатын болсақ, доңғалақтың айналымының диаметрі, доңғалақ майысу коэффициенті, доңғалақтың профилінің ені. Осы аталған физикалық шамалар автокөлік қозғалысының өзгеру динамикалық күштердің түсулеріне байланысты осы аталған негізгі физикалық үш шамалар өзгеріп отырады. Автокөлік жылдамдығы ал доңғалақ жылдамдығы өрнектелгендіктен автокөліктің жылдамдығын километр сағатпен алу үшін негізгі өлшеу коэффициенттерін ендіруіміз қажет. Осы коэффициентке есепке ала отырып километр сағат жылдамдықты физикалық шама ретінде алып қарастыратын болсақ автокөлік жылдамдығын анықтауымызға болады екен. Енді екінші сауалнама. Екінші сауалнама бойынша автокөліктің тарту күші. Автокөліктің тарту күші деп жарты осьтегі айналдыру моментінің жетекші дөңгелектің радиусына қатынасын айтамыз. Автокөліктің тарту күші ол жетекші доңғалақтардан жетекші жүйелерге, яғни рама мен шанаққа беріліп, автокөлікті итеретін күш болып табылады. Тарту күшінің ең үлкен мәні мен трансмиссияның беріліс санымен шектеледі. Автомобильдің тарту сипаттамасы бұл тарту күшінің түрлі берілістердегі жылдамдыққа байланыстылығын айтуға болады. Тарту күшінің өзгерілуі түрі беріліс қорабының түріне байланысты болады. Яғни тарту күші неғұрлым жоғары болу үшін біздің автокөлігіміздің қозғалтқышының көлемдік бірлігі мен беріліс қорабының
жоғары мәндік шамасына байланысты болады екен. Жол көлік оқиғаларының орын алу себептері және оның салдары автокөліктің жылдамдығына байланысты болады. Мысалы, максималды жылдамдық шамасы, максималды дөу, берілген шектеулі жылдамдықтан асып кету, үдеп алудың максималды уақыт шамасының көрсеткіштері болып табылады. Автокөліктің тартымдық динамикасы автокөлік қозғалтқышының қуаттылығымен, беріліс сандарымен, трансмиссияның пайдаланушылар коэффициентімен және доңғалақтарды жердің беткі қабаттарымен ілініс сапалық көрсеткіштерімен анықталады. Автокөлік доңғалағының жердің төсенішті беткі қабатымен ілінісі дегеніміз ол автокөлік доңғалағының айналу моментінің үдеулі күш алу барысындағы автокөлік протекторларының, резина протекторларының жолдың беткі қабатымен ілінісу коэффициентін айтамыз. Яғни ол ауа райының қолайлысыздығы өзгерулеріне байланысты түрлі мәнге ие болады. Төмендеуі де мүмкін. Автокөлік жүргізушісінің нақтылай жол жағдайларында автокөліктің жылдамдық сапалы көрсеткіштерімен қолдана білуіне байланысты қауіпсіздік деңгейлері анықталады. Сонымен қатар автокөліктің тартымдық динамикасы жылдамдық параметрлеріне байланысты автокөліктің басқару мен оның тактикасына шектеу қояды. Қауіпсіздікті қамтамасыз ете алатын автокөлікті басқару стилін анықтаймыз. Жетекші доңғалақтар мен жолдың беткі қабаттарының ілінісу күштеріне байланысты тарту күші шектеледі. Жетекші доңғалақтардағы тарту күштерінің өзгеру шамаларын автокөліктің тарту сипаттамаларын көрсетеді. Тарту күшінің түрлері белгілі қозғалыс жылдамдықтарының тәуелділігі шамасымен анықталады. Жетекші доңғалақтардағы тарту күшінің сипаттамаларының өзгеруі автокөлік трансмиссиясындағы беріліс қораптарының түрлеріне байланысты болады. Механикалық сатылы беріліс қорабы тарту күшінің сатылы өзгеруін қамтамасыз етеді және сатысыз берілістерде баяу беріліс шамасы анықталады. Автокөліктің тарту күші және оны тартымдық динамикасы қозғалтқыштың қуаты шамасымен, беріліс сандарымен және трансмиссиядағы пайдаланушылар коэффициентімен және автокөлік доңғалақтарының пішіндері олардың жолдың беткі қабаттары мен ілінісу коэффициенттеріне байланысты болады. Автокөліктің тартымдық күштерін алуда автокөлікке жетекші доңғалақтардағы тартымдық күштері, автокөліктің келтірілген инерциялық күштері, шайқалуға кедергілену күштері, дөңестер жолдардағы көтерілуге жұмсалатын күштер, ауаның ағымдық қысымдарына кедергілену күштері әсер етеді. Осы аталған күштік параметрлер автокөліктің қозғалыс алу қасиеттеріне тікелей әсер ететін физикалық шамалар болып табылады. Осы аталған қарастырған бірінші екінші сауалнамадағы мазмұндар бойынша дәрісіміздің мына төмендегідей бақылау сұрақтарыңызға дайындалсаңыздар болады. Бірінші бақылау сұрағы тарту күші дегеніміз не? Екінші сауалнама автокөліктің тарту сипаттамасына анықтама беріңіз. Үшінші сауал доңғалақтың жолмен ілінісу сипаттамасына беріңіз. Төртінші доңғалақтың жолдың беткі қабатымен ілінісу коэффициенті дегеніміз не? Және ілінісу коэффициентінің шамасы қандай жағдайларда өзгеріп отырады? Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.